Assalomu alaykum ardaqta qayın xabar 24 arnasının tikeli efirinde jañalıqtar studiyada Qasımxan Talğatulu. Kazakistan ve İtalya sauda ekonomikalık, investisyalık ve gumanitarlık ıntımaqtastıkta damıtuğa niyetti. Memleket başısı osu elden premier-ministri Giorgia Meloni men telefon arkalı söylesti. Qasım Jomart Tokayev altmen Emilia Romanya aymağında bolğan joyqın su tasqın saldarından tırgındardın qaza tabuına baylanısta premier-ministerge jene barşa İtalya xalqına köngül aytti. Sosun taraptar energetika, kölik önerkasıp kooperatsiyası, ауыл шаруашылығы бірлескен жобаларды жүзеге асыру жайын қарастырды. Былтыр екі елдің өзара тауар айналымы 15 миллиард долларға жуықтады. Біздің елде Италияның 270-тен астам компаниясы табысты жұмыс істеп жатыр. Ал Қазақстан мен Қатар сауда, инвестиция, азаматтық авиация және агроөнеркәсіпте байланысты нығайта түспек. Ет және ет өнімдерін өзге де азық-түлік шығаратын отандық компаниялар тауарын Қатар нарығына экспорттауға мүдделі. Осыған байланысты екі ел арасында халал сертификатын келісу рәсімін жеделдеткен дұрыс. Мұны премьер-министр айтты. Әлихан Смайлов Дохада өтіп жатқан 3-ші Қатар экономикалық форум аясында осы елдің премьер-министрі, сыртқы істер министрі Шейх Мухаммед бин Абдурахман Әл-Танимен келісу жүргізді. Серіктестікке серпін беру үшін Қазақстандық әуе компаниясы жыл соңына дейін Астанадан Дохаға қатынайтын тұрақты рейстер ашуды жоспарлап отыр. Ал Қатарлық әуе компаниясы Алматыға тікелей рейсті көбейткен. Бұл өз кезегінде екі елде туризмді дамытуға ықпал етпек. Қатар премьері барлық бағыт бойынша екіжақты ынтымақтастықты нығайтуға дайын екендігін жеткізді. Абай облысы Березовка ауылының тұрғындары қауіпсіз жерге көшуге қамданып жатыр. Себебі орман өрті елді мекенге таяп қалған. Жергілікті билік әзірге қауіп жоқ екенін айтады. Дегенмен көшемін дегендерге арнайы көліктер дайындап қойған. Сонымен қатар Ивановка және ауыл елді мекендердің тұрғындары үшін автобустар әзір тұр. Аталған ауылдардың халқы әзір қозғала қоймады. Айта кетейік, құтқарушылар мен орманшылар кешеден бері қызыл жалынмен арпалысып жатыр. 400'den астам адам, 100'ге тарта техника мен екі тікұшақ жұмылдырылды. Бүгін қатты жел болып, өртті сөндіру қиындап кетті. Таңертеңнен бері тікұшақтар көктен 157 тонна су шашқан. Алдын ала болжам бойынша 1,5 мың гектарға жуық алқап өртеніп кетті. Барлығы апантрацияны емелеп қарасырыз. Кеше болған біраз аз болған, қазір жақында қалды. Угроза населенным пунктам не было. Елді мекендерге қауіп төніп тұрған жоқ. Дегенмен тұрғындарды көшіру үшін автобус дайындап қойдық. Халыққа түсіндіру жұмысын жүргіздік. Алатауда үссіз жоғалып кеткен аустриялық туристтің денесі табылды. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігі республикалық жедел құтқару тобының баспасөз қызметі хабарлады. Саяхатшыны 40 құтқарушы мен 30 ерікті тік тұрып іздеді. Сондай-ақ тікұшақтар мен дрондар жұмылдырылды. Тіпті полиция іс қозғады. Шетелдік туристтің жоғалып кеткені туралы еріктілер әлеуметтік желіде дабыл қаққан еді. Олар марқұмды соңғы рет 2 күн бұрын хостелде көргендерін айтты. Кездесуде турист үлкен Алматы көліне жаяу баруға бел буғанын айтқан екен. Қазақстан мен Біріккен Араб Әмірліктері арасындағы тауар айналымы 1 миллиард долларға жеткізу межесі тұр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың қаңтар айында жасаған ресми сапар кезінде Әмірліктер президенті Мұхаммед бен Заид әл-Нихаянмен осындай уағдаластық жасалған еді. Келісім аясында екі елдің кәсіпкерлері жуырда Астанада іскерлік кездесу өткізеді. Араб делегациясының форумға дайындығы жайлы әріптесім Бибігүл Нысанбай айтады. 8-9 маусым күндері Астанада өтетін халықаралық форумға Біріккен Араб Әмірлігінен 30-дан астам компанияның басшысы барғалы отыр. Араб кәсіпкерлері, мемлекеттік орган өкілдерінен құралған үлкен құрам форумның қазақстандық бизнес үшін жаһандық сын-қатерлер мен жаңа мүмкіндіктер атты сессиясына қазақстандық әріптестерінен арнайы шақырту алды. Астана халықаралық форумы шетел үкіметтерінің, халықаралық ұйымдардың, бизнес пен ғылыми ортаның жоғары лауазымды делегаттарының диалогына арналған алаң. Осы форум аясында кәсіпкерлеріміз үшін іскерлік кеңес өтеді. Осы кездесу екі ел арасындағы коммерциялық және іскерлік қатынастарды одан әрі тығыз жолға қоюға мүмкіндік береді деп сенеміз.
Біріккен Араб Әмірліктері сауда өнеркәсіптік палатасы федерациясының төрағасы Абдулла Әл-Мүзриги қазақстандық әріптестерінің ықыласын жылы қабылдап, осы сапар кезінде екі елдің іскер топ өкілдерінің кеңесіне де қатысуға дайындалып отырғанын жеткізді. Экономикалық ынтымақтастыққа қарқын беру екі тарап үшін де тиімді. Сауда айналымының көлемі, инвестициялық көрсеткіштер бір орында тұрған жоқ. Жыл сайын өсім болып отырғанын көріп отырмыз. Әмірлік кәсіпкерлері Қазақстанға инвестиция салуға ниетті және біздің бизнесмендерге ол жақта жан-жақты қолдау бар. Мысалы, мұнай-газ жобаларына теңіз қызметтерін көрсету бойынша жоба. Абу-Даби Ports Company мен Қазақ теңіз көлік флоты компаниясы жақында Астана халықаралық қаржы орталығының базасында бірлескен кәсіпорын ашты. Одан өзге әмірліктердің Мастар компаниясы Қазақстанда ірі жел электр паркін салуға ниетті. Қазақстан әлбетте мұнда жинақтау қуаты бар жаңартылатын энергия жобаларына басымдық береді. Сондықтан бұл жоба көп ұзамай Қазақ-Араб іскерлері кездесуінің күн тәртібінде қаралады. Бибігүл Нысанбаева, Нұра Шырайыз, Хабар 24, Абу-Дабиден. Ал енді жаһаннан бірер ақпар. Африканың шығысындағы Сомали, Эфиопия, Джибути, Эритрея мен Кениядағы азық-түлік дағдарысын шешу үшін 7 миллиард доллар қажет. Осылай деген Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері халықаралық қауымдастықтан көмек сұрап отыр. Айтуларынша, аталған елдердің 21 миллион тұрғыны аштық алдында тұр. Мұның басты себебі климаттың өзгеруі. Аймақта қаншама жыл қатарынан қуаңшылықтың беті қайтпай тұр. Оның үстіне әлемді жайлаған қымбатшылық та ондағы ахуалға әсер етпей қоймады. Жиналған ақшаға су мен қамтамасыз ету жүйелері қалпына келтіріледі. Ашқұрсақ жүрген балалар емделеді. Ауыл шаруашылығы саласына көп қаржы қажет. Әлемдік қауымдастық бұл елдердің жағдайына бейжай қарамау керек. Оларға қаржылай жәрдемдесуі тиіс. Кенияда фермерлер егістерінен пілдерді үркіту үшін араларды қолдана бастады. Өйткені алып жануарлар жолында кездескен егістің жартысын азыққа жаратса, қалғанын таптап кетеді екен. Бұрын оларға қарсы тоқ өткізілген сымнан қоршау жасайтын немесе ор қазатын. Бұдан талай піл қырылған. Британиялық Save the Elephants, яғни пілдерді қорғай қатты табиғат қорғаушы ұйым екі жаққа да тиімді амал тапты. Фермерлерге омарталарды тегін үлестіреді. Осының арқасында егістерінде қорғап, бал мен балауызды сатып, қосымша табыс табады. Табиғат қорғаушылардың айтуынша пілдердің еш жазығы жоқ. Қуаңшылық кесірінен шаруалар егіске жарамды жаңа жерлер іздеп, пілдер мекендейтін аумаққа ығыса бастаған. Бұрын бұл жабайы жануарлар мекендейтін орта болған. Ал енді мұнда ауыл шаруашылығымен айналысу үшін адамдар келіп, үйлерін салып жатыр. Бұл пілдер көшетін жолдарды жауып, оларға фермалар арқылы өтуден басқа амалы жоқ. Ал Қытайдың Юньян өңірінде билік керісінше фермерлерді жүгері секілді пілдер қоректенетін дақылдарды өсіруге ынталандырады. Егістерін құртса, барлық шығынын артығымен өтейді. Тіпті адамдар жолын кеспес үшін жергілікті тұрғындарда байқаушылар ретінде жалдайды. Олар күні-түні дрондардың көмегімен көшін бақылап жүреді. Ал ну орман секілді көрінбейтін жерлерде инфрақызыл камералар орнатқан. Осының арқасында соңғы 40 жылда өңірдегі пілдер саны екі есе артып, 300-ге жетті. Қазір 10 үйірі бар. Ел жаңалықтарына оралсақ, елде мал ұрлау дерегі тиылар емес. Ахуалды реттеу үшін мал ұрлығы операциясы өтті. Алдын алу шараларына 3000-нан аса полиция қызметкері мен 200-ден аса ауыл шаруашылығы және ветеринарлық бақылау басқармаларының мамандары қатысты. Операцияның 4 күнінде мал және ет өнімдерін тасымалдайтын 12 мыңға жуық автокөлік, ет өнімдерін сатып алу және өткізу орындары, сондай-ақ 9 мыңға жуық шаруа қожалықтар мен жайылымдар тексерілді. Бұл ретте 22 мал ұрлығы және бұрын жасалған 115 қылмыс ашылған. Ағадал малынан айырылған шаруалардың жан айқайлары тәртіп сақшыларына жетті. Қызметкерлер қылмыс жасаған 136 адамды ұстады. Оның ішінде 19 ұйымдасқан топ бар. Операция барысында 600-ге жуық мал басы табылып, заңды иелеріне қайтарылған. Ал Қостанайда көлік экспедиторлық қызмет түрін көрсететін 150 кәсіпкер кенеттен қарызға батты.
Соңғы 3 жылдағы олардың әр қайсының салық бойынша берешегі орташа есеппен 20-30 миллион теңгеге жетіпті. Кіріс департаменті барлығына осында ескерту хабарлама жіберген. Құзырлы органның қояр кінәраты бұл кәсіпкерлер салықты жеңілдетілген жүйемен емес, жалпы белгіленген режимде төлеуі тиіс екен. Ал бизнес өкілдері оны 3 жыл бойы білмей келдік деп шағымданып отыр. Азамат Нысанбаев 15 жылдан бері көлік экспедиторлық қызмет түрін көрсетумен айналысады. Жеке серіктестік ашқан. Бір ай бұрын кіріс департаментінен 2020 жылдан бастап жалпы белгіленген режимде салық төлеуге міндеттісің деген хабарлама алған. Ол осы уақытқа дейін жеңілдетілген жүйемен төлеп келген еді. Енді сол 3 жыл ішіндегі айырмашылықты есептейтін болса, 36 миллион теңге салық қарызы мойнына ілінгелі тұр. Бізде 1 теңге, мысалы 2 теңге деген задолженность болады, мысалы кейбір кезде. Сол кезде налогы өзі бізге звандап айтады, төлендер әйтпесе біз шаттарыңды болаттаймыз деп. Сол мына жерде сендер общий установленный режимге өтіндер деген ешқандай хабарлама ештеңе болған жоқ. Бұл заң 2013 жылы қабылданыпты. 2013-тен сонда бізді упрощенный режиммен тіркеді ғой, тіркеді. Сонда кім виноват? Кім кінәлі осыған? Қостанай қаласы бойынша ғана 150 кәсіпкер осындай жағдайға тап болып отыр. Күтпеген жерден шаш етектен қарызға батқандардың арасында енді айыппұл арқалап, бар дүние мүлкімізден айырыламыз ба деген үрей басым. Ал заңгер Ербол Құлмұхамбетов осындай жағдайдың туындауына салық органдарының өздері кінәлі дейді. Салық кодексіне бұл өзгерістің енгізілгеніне 10 жылға жуықтады. Соған байланысты салық жүйесін заңдылыққа сай қалыпқа келтіруге болатын еді. 90 сайын, жыл сайын камералдық бақылау, тексеру жүргізіп, кәсіпкерлерге жіберілген қателіктер бойынша ескерту жолданып жатады. Ал заң талабы бойынша басқа салық төлеу жүйесіне көшу керектігін осы уақытқа дейін айтпаған. Мемлекеттік кіріс департаментіндегілердің айтар өз уәжі бар. Салық төлеушілердің өздері кодекске енгізілген өзгерістерді бақылап біліп отыруға тиісті. Камералдық бақылау кесте бойынша белгіленген уақытында өткізіледі. Бұл кемшіліктер сондықтан кеш анықталып отыр дейді. Камеральный контроль проводится. Камералдық бақылаудың өзіндік тәртібі нақты кестесі бар. Мысалы, біз салық кодексінің 48-ші бабына сәйкес салық төлеушінің 2020 жылдан бергі соңғы жылдағы қызметін тексере аламыз. Сосын сол анықталған кемшіліктерді жою жөніндегі ескерту жібереміз. Басқа ешқандай бақылау шарасы қолданылмайды. Кәсіпкерлер бәлен миллион салық қарызын төлемейміз деп отыр. Сондықтан сотқа жүгінбек ойлары бар. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Биыл Ақмола облысы Атбасар ауданында көкөніс сақтайтын екі қойма салынады. Қос нысанның сыйымдылығы 17,5 мың тонна. Жалпы былтыр аймақта көкөніс өнімділігі 12 есеге артқан. Бүгінде облыс бойынша қуаттылығы 70 мың тоннаны құрайтын 39 бау-бақша өнімдерін сақтайтын қойма жұмыс істейді. Бұл Бұланды ауданында былтыр салынған қойма. Заманауи үлгідегі нысанның қуаттылығы 8 мың тонна. Мұнда негізінен картоп сақтайды. Қазіргі таңда шаруашылық 230 гектар алқапқа картоп егіп жатыр. Сондай-ақ 40 қабат пен сәбіз де өсіріледі. Қойма қондырғылары толығымен автоматтандырылған. Біз 8 мың тонна картопты бір күзде сатып үлгермейміз. Осы тұрғыда қойманың тегізер пайдасы зор. Яғни дайын өнімді осы жерге әкеліп көктемге дейін сақтаймыз. Осы уақыт аралығында біз өзімізге қолайлы бағаны таңдауға мүмкіндігіміз болады. Бұл басты артықшылық. Былтыр Бұландыдан бөлек тағы екі ауылда көкөніс қоймасы салынды. Бұл бірінші кезекте аймақтағы азық түлік белдеуін қалыптастырып бағаны тұрақтандыруға әсер етеді дейді мамандар. Сондай-ақ жаңа қойма салып қана қоймай, қолданыстағыларды жаңартуды жоспарланған. 2024 жылы Ерементау ауданында 5 мың тонна жоспарланып отыр. Степногорск қаласында 1200 тонна көкөніс қоймасын жаңғартуы жоспарланып отыр. Жалпы маңыздылығы көкөніс қоймасын қазіргі өңірдегі азық-түліктерге бағаларды тұрақтандырады. Биыл аймақтағы көкөніс алқабы 200 гектарға ұлғайған. Жергілікті шаруалар 2,5 мың гектар алқапқа бау-бақша өнімдерін егіп жатыр. Абзал Азаматұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, Хабар 24. Қазақстан даласында өсетін дәрілік өсімдіктер келер жылдан бастап ақылы болады. Жаңа заң
фармацевтика, азық-түлік және техникалық өнім өндіретін отандық кәсіпкерлерге ғана арналған салық мөлшері жиналатын шөптің түріне, көлемі мен құндылығына байланысты белгіленеді. Бұл туралы бүгін экология және табиғи ресурстар министрлігі орман шаруашылығы комитеті төрағасының орынбасары Ерлан Құтпанбаев айтты. Жаңа ереже ауыл шаруашылық мақсатында және жеке меншік учаскелерінде өсімдік өсіретін шаруаларға қатысты емес. Айта кеткен жөн, Қазақстанда 1,5 мыңға жуық дәрілік шөп түрі өседі. Оның ішінде 14 сұрыпы экспортталады. Олардың қатарында мия, сасыр, систанхе және басқалар да бар. Кедендік статистика деректері бойынша қазақстандық мия тамырын өткізудің негізгі нарықтары Қытай, Түркия және АқШ болып табылады. Мысалы, Қытайға 2018 жылдан бастап 2022 жылға дейін 40 мың тоннадан астам мия тамыры экспортталған. Қараусыз қолданылуына байланысты дәрілік өсімдіктердің шикізат қоры таусылуы мүмкін. Дәрілік өсімдіктерді бақылаусыз жинау көлемінің өсуіне сыртқы нарықтардағы сұраныстың артуы ықпал етеді. Ал елордада тұрғын үйлердегі су мен жылудың берілу мәселесі шешілер емес, оған себеп тұтынушылардың көбеюі. Қазір астаналық тұрғындардың саны 1 миллионнан асып отыр. Бұл көрсеткіш жыл санап артуда. Сәйкесінше инженерлік инфрақұрылым тапшылығы байқалады. Жауаптылар не дейді? Әріптесім Айжан Бірлік қызы тарқатсын. Мейіржан Еділдің жасы 25-те. Елордаға 5 жыл бұрын көшіп келген. Баспаналы болуды армандаған ол 7-20-25 бағдарламасымен салынып жатқан үйге ақшасын салды. Алайда тұрғын үй 2 жылдан бері халық игілігіне берілмей келеді. Себебі үй инженерлік желілерге қосылмаған. 2021 жылдың январында квартира алғанбыз, 2 бөлмелі. Сол жылдың 3-ші кварталында уже бітіріп, кілтті тапсыру керек болған, бүкіл дайын болып, бірақ ол кілтті биыл ғана берді, апрельде. Ештеңе дайын емес, су жоқ, свет өткізілмеген, жылу жоқ, кішкентай бала бар, оны кілтті берген қайтейін, бірақ ішінде тұра алмайсың, оның условия жоқ. Сол үшін квартира снимать етуге мәжбүрміз. Соңғы санақ бойынша бүгінде елорда халқының саны 1 миллион 354 мың адамға жетіп тұр. Орташа есеппен алғанда қала тұрғындарының саны жыл сайын 5%-ға өседі екен. Бұл шамамен 60 мың адам. Демек тіршілік нәріне сұраныс артады деген сөз. Алайда жаңа тұрғын үйлерді сумен қамту бас ауруына айналды. Быстрый рост населения. Елорда халқының қарқынды өсуі ауыз суды өндіру бойынша жобалық қуаттың тапшылығы осының бәрі қала тұрғындарының қажеттіліктерін айтарлықтай арттырды. Жоспарға сәйкес 2030 жылға дейін тұрғындардың саны 1 миллион 200 мыңға жетуі керек еді. Алайда бұл көрсеткішке 2020 жылы жетіп қойдық. Бұл халықтың сұранысы артты деген сөз. Бұл аздай мамандар алдағы уақытта жылу жарық тапшылығына да тап болуымыз ғажап емес деген болжам айтады. Халық көбейген сайын тұрғын үй саны артады. Ендеше қолданыстағы инфрақұрылымға қосымша желілер салу керек. Тұрғын үй құрылысын дамытудың нақты үдерістерін талдау нәтижелері бойынша елордада алдағы 3 жылда жылу тапшылығы орын алуы мүмкін. Урбанизация нәтижесінде қолданыстағы инфрақұрылымға және энергия ресурстарына деген қажеттілік артты. Бұл үлкен жүктеме, яғни тұрғын үй құрылысының төмендеуі энергия көздерінің жылу және сумен қамтамасыз етудің жетіспеушілігінен, сондай-ақ инженерлік желілердің тозғанынан туындайды. Жалпы биыл республика бойынша инженерлік инфрақұрылымды салуға шамамен 105 миллиард теңге бөлінді. Оның ішінде Астанаға 3,5 миллиард теңге тиесілі. Бұл қаржыға 15,5 шақырым инженерлік желі жүргізілмек. Осы күзде мынау 3 станция қосылады, газбен қамтамасыз ететін станциялар. Олар 2 миллион 400 адамға жылмен келешекте қамтамасыз етеді. Сондықтан жалпы жылу мәселесі шешіліп жатыр. Соны қосымша мынау насосный станцияда интернациональный ауыл маңайында күзге дейін салынуы тиіс, сонда қосымша біз сумен қамтамасыз етеміз. Инженерлік желі тартылмаса да заңсыз құрылыс тоқтатар емес. Мәселен, биылғы жылы мамандар тексеріс жүргізіп, 95 әкімшілік хаттама толтырған. Қандай да бір субъектілер құрылысты бастағанға дейінгі құжаттарының болмауы, ол жер құжаттары, жобалық сметалық құжаттары, техникалық авторлық қадағалар мен договордың болмауы және құрылысты бастау жайлы хабарламаның болмауы. Осындай құжаттардың болмауының себебінен көптеген заңсыз құрылыстар орын алуда. Бұл мәселелерді шешуге мамандар барын салып жатыр. Мәселен, қазір шаһарда газ қазандықтарының құрылысы жүргізіліп жатыр. Ал судан таршылық көрмеу үшін жаңа станция құрылысы қолға алынды.
Жылу қуаты 440 гигакалорий болатын. Үшінші жылу электр орталығы және оңтүстік шығыс аудандық газ қазандықтарының құрылысы жүргізілуде. Ал су тапшылығы проблемасын шешу үшін 2021 жылдың қазан айынан бастап өнімділігі тәулігіне 105 мың кубометр болатын жаңа станцияның құрылысы жүргізіліп жатыр. Бұдан басқа инженерлік инфрақұрылымды дамытуға бағытталған технологиялық құрылыстарды салу бойынша бірқатар жоба іске асырылуда. Биыл әкімдік тұрғын үйді пайдалануға берудің жылдық жоспарын бекітті. Соңғы 4 айдың қорытындысы бойынша 1000-ға жуық шаршы метр халық игілігіне беріліп отыр. Осы жылы тағы 2,7 миллион шаршы метр баспана берілуі тиіс. Айжан Бірлік қызы, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24. Қазақ тілінің түгі жығылып, тікені мүжіліп барады Бұхараны былай қойғанда телеарна тілінде де қате көбейді. Тілдің мәйегі кетпесін десек, көк жәшікте қаптаған бағдарламалардың сөзін түсеу керек. Ал ол үшін телеарна ұжымы филологтармен қоян қолтық жұмыс істегені жөн. Мамандар осылай дейді. Эфирдегі тілдің тазалығы хабар агенттігі үшін де маңызды. Сол үшін бүгін Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл институтының филологтары әріптестерімізге семинар тренинг өтті. Шарада сөйлеу мәдениеті жайлы айтылды. Табиғатынан бай тіліміздің сөздік қоры жұтап барады. Қазақтың қоңыр үні мен дыбысы бүгінде біршама бүлінді. Кей сөз уақытынан бұрын көнерді, кейбірі тіпті қолданыстан шығып жатыр. Бұған телеарналардағы бірін-бірі қайталаған қасаң тіркес һәм ауызша сөздің бұрмалануы әсер етуде. Филологтар осылай дейді. Олардың айтуынша, тіл мәйегін сақтап қалуда телеарнаның маңызы зор. Эфирдегі қазақ сөзі қалай өмір сүріп жатыр, оның мәдениеті қандай деген мәселелер менің ойымша журналистерді күнделікті тыңдайтын тыңдарман қауымында мазалайды. Сондықтан біз осы кездесуді өткізіп, бір жағы өзіміздің зерттеулеріміздің игілікті болуына, пайдаға жарауына себепші болсақ, екінші жағы журналистер қауымының эфирдегі сөз сапасын арттыруға көмекші болдық деп ойлаймын. Семинар екі бөлімнен тұрды. Тіл мамандары журналистердің қателерінен мысал келтіріп, бүлінген сөздің бұрысы мен дұрысын айтты. Сонымен қатар даулы тіркестер талқыланды. Ғалымдардың пікірінше, телеарна мен тіл мамандарының арасы біраз жылға алшақтап кеткен еді. Енді бұл бастама түбі бір қос саланың басын қайта қосып, тіл тазалығын сақтауға сеп бермек. 90-шы жылдардағыдай қазақ тілінің нормасы қатты бұзылды деп айта алмаймыз. Дегенмен, әсіресе жастардың, жас буын журналистердің тілінде орфоэпиялық өзгерістер өте көп. Қазақтың сөзінде, ауызша сөзінде үндесім, үйлесім бар. Сол бұзылып жатыр. Орыс тілінің интонациясына салып сөйлейтін журналистер де бар. Семинарда тілге қатысты біраз сұрақтың басы ашылды. Түптің түбінде мұндай басқосулар әсіресе жас журналистер мен тележүргізушілердің кәсібилігін шыңдап, біліктілігін арттырады. Өте бір пайдалы семинар өтті. Өзіміздің түйгеніміз де бар. Оның ішінде әсіресе осы қазақ тілінің грамматикасы, оның ішінде үндестік заңы, айтқан кезде, жазған кезде қандай ережелерді сақтау керектігін біз білдік, білетінбіз де, және де оны өзіміз үшін бір тағы пысықтап алдық. Журналистерге жалпы пайдалы ақпараттар көп айтылды. Мәселен, енді біз эфирде жүргеннен кейін кейбір сөздерді тиісті мағынасына қолдамауымыз мүмкін. Сөзі жоғалған жұрттың өзі де жоғалады. Тіліміздің деңгейі, сөзіміздің қадыры биік тұрсын десек, тіл тазалығын қолға алу керек. Әсіресе жегені жантақ, арқалағаны алтын журналистер қауымы ана тілінің көсегесін көгертуге атсалысуы тиіс. Бұл көрермен алдындағы абыройлы міндет, жүгі ауыр жауапкершілік. Бекзат Аманов, Артур Гаршников, Серік Қоңырбаев, Хабар 24. Ал Павлодардың орталық жағалауында пианино пайда болды. Қала тұрғындары мен қонақтары Ертіс жағасында серуендеп қана қоймай, түрлі классикалық туындыларды тыңдайды. Орталық жағалау халық көп шоғырланатын көрнекті демалыс орындарының бірі. Ол жерге музыкалық аспапты қою идеясын пианино мектебінің жетекшісі Жанат Омаров ұсынған. Ерекше бастама жергілікті атқарушы билік тарапынан қолдау тапты. Қысқа мерзімде бұл жер музыкаға әуес адамдар бас қосатын мәдени орынға айналды. Келушілердің жас ерекшеліктері де әртүрлі. Бүгін қыздармен серуенге шыққам. Осы пианиноны көріп, бұрын музыкальный школаға барғам. Соны есіме түсіріп алайын деген. Жалпы өзіме қатты ұнады осы идея. Сенбі жексен күндері келгем. Қыздармен адам көп толды, күшті
композициялар ойнады. Сон советского производства, если честно. Бұл ескі музыкалық аспап болғанмен сапасы өте жоғары. Дауысын өздеріңіз естіп тұрған боларсыздар. Бір жағынан біз бұған әлеуметтік тәжірибе ретінде қараймыз. Халықтың музыкаға деген шексіз сүйіспеншілігін байқадық. Тіпті осы идеяны қолдап ескі пианино аспабын береміз десе, осы жерге әкеліп қоюға дайынбыз. Мінекі ардақтағайын арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Басты ақпараттық арна әр шаңырақтың төрінде қосылу болсын. Аман сау болыңыздар.